Атырауда 40 жылдан бері инфрақұрылым жүргізілмеген бау-бақша серіктестігінің тұрғындары шу көтерді. Жиналғандар сөзінде тұрмаған қала әкіміне өкпелі. Айтуларынша осыдан тура бір жыл бұрын сол кездегі қала басшысы серіктестікке газ, су және электр жарығын тартып, қоғамдық көлік мәселесін шешіп беремін деп сөз берген. Алайда бұл тек құрғақ уәде күйінде қалды деген халық мәселені шешуді талап етеді. Биылғы жылдан бастап біртіндеп басшылардың жолдарын бастаймыз. Биыл бастаймыз, келесі жылы массированно қомақты түрде барлық датчылардың мәселелерін біртіндеп шешіп шығамыз. Бұл осыдан тура бір жыл бұрын қала әкімі Мейірім Қалауидың халықпен кездесу кезінде айтқан сөзі. Алайда тұрғындар шенеуніктің бұл айтылғандарының бірі де орындалмады дейді. Айтуларынша бау-бақша серіктестігіне қажетті инфрақұрылым тартуға бюджеттен қыруар қаржы бөлінген, бірақ тындырылған тірлік жоқ. Салдарынан су мен газға, жол мен жарыққа жармай келеміз дейді жиналғандар. Әкім ауысқан сайын сөйтіп өтірік құлағымыздан тепкен неге уәделеріне сені отыра береміз бе? Бізде жетерлік проблема көп. Собрание болды клубта. Сонда уәде бет. Еженіс болады. Бана июльдің айынан бастап жол салынады. Бана нетпеңіздер, бәрі жақсы болады деп бізді сөйтіп сендіріп кетті. Біз соған құр сөзіне оның сеніп қалдық. Бұлардың сөзіне мен сене адам деп сәсем өтірік не мазил шықты дейді. Здесь уже более 25 лет сажаем дачу. Менің мұнда тұрып жатқаныма 25 жылдан асты. Әлі күнге дейін түк те жасалған жоқ. Жыл сайын әкім ауысады. Тұрғындармен кездесу өткізіп, уәдені үйіп төгеді, бірақ жеме-жемге келгенде айтқан сөздерін орындамай кетіп қалады. Шенеуніктерден қайыр болмаған соң, өзіміз ақша жинап, әрең дегенде газ тарттық. Серіктестікте 200-ден астам халық тұрады. Тұрғындардың 70% зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандар. Олар тоз-тозы шыққан жолдың кесірінен мұнда жедел жәрдем келмейді. Сондықтан көбіне ауырмаудың жолын іздейміз дейді. Ал әкімдіктегілер жыл соңына дейін барлық мәселені бас жоспарға енгізіп, кемі 1-2 жыл көлемінде инфрақұрылым жүргіземіз деп отыр. Инженерлік инфрақұрылым нысандары, су желісі, газ желісі, тоқ желісін жобалауға тапсырыс берейін деп отырық. Бас жоспарға енгеннен кейін біздер пайыздаға береміз. Жолсықанаға дейін біздер экспертиза проектін жасаттып, экспертиге кіргізіп, экспертизінің оң қорытындысын алғаннан кейін құрылыс монтаж жұмыстарын бастайды. Бірақ шенеуніктердің уәдесінен көңілі қалған жұрт бұл жолда ешкімнің сөзіне сенбейміз деді. Қазір қала бойынша 40-қа жуық бау-бақша қауымдастығы бар. Қаланың бас жоспарына сәйкес олардың барлығына кезең-кезеңмен инфрақұрылым тартылмақ. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.